Тибет Мұстафаға қарызыңды төлейтін уақытың келді деп хабарласады, бірақ Мұстафа телефонға жауап бермейді. Азра Мұстафаға келіп, Тибеттің ақшасын не істедің, жинай алдың ба дейді. Мұстафа, Тибет маған хабарласып жатыр, оның ақшасын жинай алмаған соң жауап берген жоқпын дейді. Азра, енді не істейміз, ақшаны қайдан табамыз? Ол бізді жайымызға қалдырмас дейді. Кешірші, менің кесірімнен осындай жағдайға тап болдың дейді Азра. Тибет қызметкерін шақырып, біз қарызға ақша берген саудагер Мұстафа бар ғой, қоңырау шалсам жауап бермей жатыр. Оған барып қайт, менен қашып құтыла алмайтынын айт дейді. Серхат Зейнепке, Бирак мені сотқа бергісі келеді екен дейді. Зейнеп, білемін. Ол комада жатқан кезде екеуміздің арамызда қарым-қатынас болды деп айтады. Ол Эбрудан куә болуын сұрапты дейді. Серхат, Эбру не айтты дейді. Зейнеп, әрине келіскен жоқ. Эбру өзімшіл, ақмақтау болғанымен, бірақ ол маған жамандық тілемейді. Сенің ағаң секілді арқамнан пышақ сұқпайды дейді. Серхат, енді кімнің бауыры арам, кімдікі әділ екенін салыстырамыз ба дейді. Зейнеп, түсінбеймін. Эбру мен ағаң бірдей нәрсені істеді, бірақ сенің ағаң құтылып кетті, өмірін сүріп жүр. Ал Эбру әлі күнге дейін соның зардабын тартып жүр дейді. Серхат, ағаммен татуласып, онымен жұмыс бастауымның себебі бар. Оны сенімен талқыламаймын дейді. Зейнеп ашуланып, онда мынаны талқылайық. Бирак комаға түспей тұрып, осы алқаны өзі таңдаған екен. Сен мұны әдейі менің мойныма тақтың, Биракты ашуландырып, қызғансын деп. Сен мені Биракты қызғандыру үшін пайдаландың дейді Зейнеп Серхатқа. Джихан Пеленмен кездесіп сөйлеседі. Нажат үшін мен енді керексіз адаммын. Бәрі бітті, мен бұл істі қойдым. Серхат менің ағам, енді мен оған зиян келтірмеймін дейді. Пелен, солай ма? Жақсылап ойландың ба? Бір шешім қабылдамас бұрын мынаны көр деп, Пелен телефонынан Джиханға бір видеоны көрсетеді. Джихан видеоны көргенде түрі бозарып, мұны қайдан алдың дейді. Пелен, қайдан алғаным маңызды емес. Енді сен бізден құтыла алмайсың, соны түсін дейді. Тибеттің адамдары Мұстафаның үйіне келеді. Мұстафаны шақырыңызшы дейді. Әкесі, Ариф, Мұстафа не үшін керек дейді. Сол сәтте Мұстафа, әке, ол менің достарым. Бір мәселе жайлы сөйлесеміз деп сыртқа шығып кетеді. Мұстафа сыртқа шығып ашуланып, неге үйіме келіп отбасымды дүрліктіресіңдер дейді. Тибет бей саған ертеңге дейін уақыт берді. Біз соны саған ескертуге келдік дейді. Мұстафа, жарайды, ертең өзім де бармақшы едім. Енді отбасымды мазаламай кетіңдер дейді. Джихан кешкісін Эбруге жалдаған үйіне келеді. Джихан Эбруға, сен бүгін қонақ үйге барып шу шығарыпсың ғой? Герджи құжаттарды әкелген кезде айтты дейді. Эбру таңғалып, сен қонақ үйде жұмыс жасап жүрсің бе дейді. Джихан, иә, Серхатпен татуластық дейді. Эбру, демек сені кешірді ме? Ал менің отбасым мені кешірмейді, тіпті бетіме де қарамайды дейді. Джихан, мен енді не істеуім керек? Отбасыңнан сені кешіруін жалынып сұрайын ба дейді. Эбру, жарайды. Мен саған тамақ істеп, дастархан жайып қойдым дейді. Джихан Эбруға, осыма әзірлеген тамағың калориясы көп. Бұндай тамақтар маған ұнамайды. Салатыңда өте қарапайым дейді. Эбру ашуланып Джиханға, ұнамаса жеме дейді. Сол сәтте Джиханның күртешесінен неке жүзігі құлап түседі. Эбру қуанып кетіп, бұл маған ұсыныс жасамақшы ма дейді. Бірақ сақинаны анықтап қараса, Азра деген жазуы барын көреді. Эбру ашуланып, бұл сенің қалтаңда не істеп жүр? Сен әлі оның сақинасын тағып жүрсің бе дейді. Джихан ақталып, ашуланатындай нәрсе емес, оны ұмытып кетіппін дейді. Эбру, егер бұл жүзік саған маңызды болмаса, онда оны лақтырып жіберемін дейді. Джихан, Эбру не істеп жатсың? Жүзікті маған бер дейді. Эбру, сенің өмірінде мен бармын, сондықтан оған қатыстың бәрін лақтырып таста дейді. Джихан ашуланып, мен бұл сақинаны қашан лақтыруды өзім шешемін, сен маған бұйрық бере алмайсың дейді. Мен сенің онсыз да ауыл сияқты қылықтарыңа көз жұмуға тырысып жүрмін. Жетер енді, шаршадым дейді. Эбру, сен мені ауылбай дедің бе? Менен 2 күнде жалығып кеттің бе дейді. Джихан, иә, жалықтым. Өзіңді қолға ал, өз-өзіңе қара дейді. Эбру ренжіп, ертең отбасыма қайтамын дейді. Джихан, олар сені қабылдайды ма екен дейді. Эбру бір жағынан ренжіп те, бір жағынан намыстанып та тұр. Мен жалғыз емеспін, және саған мұқтаж емеспін дейді. Джиханның сөздері Эбрудің жүрегіне қатты батады. Ол отбасынан кетіп Джиханды таңдағанына қатты өкініп қалады. Серхат Зейнептің ренжіп жүргенін біледі. Зейнепке, бұл әшекейлерді Бирак таңдаған жоқ. Мен оған ұнағанын да білген жоқпын дейді. Бирак екеуміздің арамызда бәрі бітті. Мен оны не үшін қызғандыруым керек дейді.
Зейнеп, сонда мен Берактың өтірігіне алданып қалдым ба дейді. Серхат: иә, дәл солай. Беракпен арамыздағы мәселеге мен сені қолдана алмаймын. Себебі сен қымбатсың, ерекшесің дейді. Арамыздағы неке жалған болса да, бір-бірімізге деген сеніміміз шынайы болу керек дейді. Зейнеп: мен үшін де барлығы шынайы болу керек дейді. Серхат: онда енді менен күмәнданба дейді. Зейнеп: енді олай істемеймін ешқашан дейді. Тибет Беракқа хабарласып: сенің той көйлегің бар ма еді? Болмаса сатып әперейін. Бүгін неке қиятын күніміз ғой дейді. Берак: мен сенен біраз уақыт бер деген едім. Қыздарыма түсіндіріп айтуым керек қой дейді. Тибет: мен өтініш беріп қойғанмын. Бүгінгі күнді белгілеп қойдым. Сенің күйеуің болуға асығып жүрмін дейді. Мен саған бүкіл Стамбул дүр сілкінетіндей той жасаймын. Болмаса Серхаттың қонақ үйінде өткізсе қайтеді дейді. Берак: сен мүлдем есіңнен адастың ба? Мені асықтырма, маған уақыт керек дейді. Тибет: мен саған 3-ақ сағат уақыт беремін. Дайындал дейді. Мектепте Хаял Илкимге: мен сені сағындым, үйге қайтшы дейді. Хаял: ойланып көремін, бірақ әкеме айтпа дейді. Хаял: егер үйге қайтсаң, мен 1 ай бойы сенің барлық ақмақ қылықтарыңа шыдаймын, мүлдем ұрыспаймын дейді. Мұстафа Тибетке келеді. Тибет: ақшаны әкелдің бе дейді. Мұстафа: маған аздап уақыт бер дейді. Тибет: сен жеміс жидек сатып жүріп бұл қарызды өтей алмайсың. Мен саған жұмыс тауып беремін, сонда қарызыңды жабасың дейді. Мұстафа: ол қандай жұмыс дейді. Тибет: бүгін менің қолым бос емес, бүгін үйлену тойым, кейін барлығын түсіндіріп беремін дейді. Серхат Седефке: Берак маған сотта жала жапқысы келеді екен. Яғни ол комада жатқанда Зейнеп екеуміз арақатынас құрдық деп айыптамақшы дейді. Бірақ ол менің емес, мен оның масқарасын шығарамын. Сен маған сотта куәгер боласың дейді Седефке. Берактың жасырын түрде басқа адамнан бала туғанын сотта айтсаң болды дейді. Седеф: келісемін, мен сен үшін барлығын істеймін дейді. Эбру үйіне келіп: ана, мен келдім, өтінемін, мені кешірші, барлығы үшін өкінемін дейді. Анасы: Эбру, енді сен бұл үйге кіре алмайсың, біз сені кешірмейміз дейді. Эбру: ана, өтінем, мені кешіріңдерші, қаласаң ұр, бөлмеге қамап қой, бірақ үйге кіргізші дейді. Анасы: сені үйге кіргізбеймін, әкең сенің атыңды да атауға тыйым салды. Бар, қашып кеткен жеріңе қайттан бар, енді бұл үйге келме дейді. Ана болған соң Эбруға жаны ашыған Рафика көз жасын сығып алып, мен не істеп қойдым деп, қайтадан Эбруді тоқтатпақшы болып шығады. Эбруға хабарласады, бірақ Эбру жауап бермейді. Берак пен Тибет заң бойынша некеге тұрып үйіне келеді. Тибет Беракқа: енді сен менің әйелімсің, бәрі мен айтқандай болады дейді. Берак: мен ешқашан сенің шынайы түрде әйелің болмаймын дейді. Тибет: қаласаң да қаламасаң да біз енді үйлендік дейді. Сол сәтте Илким келіп қалады. Илким: ана, бұл рас па? Сен бұл кісіге тұрмысқа шықтың ба дейді. Берак: Илким қызым, тыныштал, мен саған барлығын түсіндіріп беремін дейді. Илким: сендер үйленгенсіңдер ме? Мен сені жеп көрем деп Илким көшеге қарай қашып кетеді. Берак Тибетке: жоғал кет, бәрі сенің кесіріңнен болды дейді. Тибет: қазір ең маңыздысы, мен Кадырдың әкесі емес екенімді естіп қоймапты ма екен дейді. Берак: маған бәрібір, мен бәрінен шаршадым. Тибет Илкимге барлығын түсіндірмекші болып, артынан жүгіріп шығады. Илким Тибетке ұстатпай қашады. Тибет Илкимге барлығын түсіндірмекші болады. Илкимнің көшеде жүгіріп бара жатқанын Эркан көріп қояды. Артынан Тибет көлігімен жүріп кеткенін көреді. Илким әкесіне хабарласып: әке, анам мен Тибет көке екеуі үйленіп алыпты, мені алып кетші дейді. Серхат: Илким, сен қайдасың дейді. Білмеймін қай жақта екенімді, мен үйден қашып кеттім дейді. Зейнеп: Илким, қорықпа, көшенің аяқ жағында саябақ бар, сонда бол, біз сені сол жерден алып кетеміз дейді. Илким сол саябақ жаққа қарай жүгіріп кетеді. Тибет Илкимді алдынан шығып ұстап алмақшы болады. Бірақ дәл бұрылыста Илким жүгіріп шығып, Тибет оны байқамай қақып кетеді. Тибет Илкимді қаққанын көргеннен кейін қорқып ол жерден қашып кетеді. Зейнеп Илкимге хабарласады, бірақ Илким жауап бермейді. Жолда Серхат пен Зейнеп адамдардың жиналып тұрғанын көріп, екеуі сол жерге барады. Барып қараса, жерде жатқан қыз Илким болып шығады. Серхат жүгіріп барып: Илким деп оятады. Серхат: Илким қызым, бәрі жақсы болады, мен сенің жаныңдамын дейді. Жедел жәрдемді шақырыңдар, тез шақырыңдар дейді. Қызым, уайымдама, бәрі жақсы болады, мен сенің қасыңдамын дейді Серхат. Тибет қызметшісін шақырып: мына көліктің көзін құрт дейді. Берак Тибетке хабарласып: не істедің? Илкимді таптың ба? Онымен сөйлесе алдың ба дейді.
Тибет, мен оның артынан еріп келе жатқанда ол бір тар көшеге кіріп кетті, содан көзден таса болды дейді. Берак, ол Кадырдың әкесі сен емес екенін естімегеніне дұға ет. Егер Серхат білсе, екеуміз де құрыдық дейді.